Елімізде сыбайлас жемқорлыққа қарсы белсенді жұмыс жүргізілуде. Мұндай құқық бұзушылық әрекет үшін қылмыстық және әкімшілік жауапкершілік қатаңдатылып келеді. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаменті басшысының орынбасары Жігер Байдилин және Шығыс адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жетекшісі Маржан Бақыт мемлекеттік қызметкерлермен және жоғары оқу орнының өкілдерімен өткен кездесуде айтты. Қылмыстық жаза бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы әрекеттің ең шекті көрсеткіші. Бұл жағдайда пара беруге немесе алуға бейім адамдарға қатысты шараларда дер кезінде қолдану арқылы ауыр сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға болады. Мұндай құқық бұзушылықтармен күресу бойынша елімізде белсенді жұмыс жүргізілуде. Жуырда сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл саласындағы баптарға әкімшілік жауапкершілік тағайындау туралы өзгеріс енгізілді. Введены действия поправки. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің заң бұзушылықтарды анықтау және жолын кесуді қамтамасыз ету туралы өзгерістер енгізілді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметке әкімшілік құқық бұзушылық туралы 15 бап бойынша хаттама жасауға өкілеттілік берілген. Олардың алтауы сыбайлас жемқорлық туралы бап, кәсіпкерлік қызмет саласындағы екі құрылым, мемлекеттік билік институттарына әсер ететін және әкімшілік немесе қылмыстық сот өндірісіндегі заң бұзушылықтармен байланысты 7 құқық бұзушылық бар. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілі мемлекеттік қызметшілерге бірінші басшыларына қарамағындағылардың құқық бұзушылық жасаған үшін жауапкершілігін күшейту туралы нормалардың жақында күшіне енгенін еске салды. Сонымен қатар судьялар мен құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне арналған талаптар күшейтілді. Пара берушілер мен парақорлыққа делдалдық жасағандар да осы санатта. Сыбайлас жемқорлық тәуекелі жоғары секторлардың бірі білім беру саласы. Соңғы жылдары мұнда сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бойынша жүйелі жұмыстар жүргізілді. Системе образования города Семей период. Семей қаласының білім беру жүйесінде 2017-2019 жылдар аралығында бөлімнің және бағыныстағы мекемелердің қызметкерлері жасаған сыбайлас жемқорлық қылмыстары үшін тәртіптік және қылмыстық жауапкершілікке тартылды. 2017 жылы бұл 5 адам, 2019 жылы 3, 2020 жылы номер 27, 49, 12, 19, 39 мектептердің 5 есепшісі. Осы мектептердің директорлары тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Сондай ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет агенттігі мен Шығыс адалдық алаңы жобалық кеңсесінің өкілдері қаламыздағы жоғары оқу орнының басшылығымен кездесті. Жігер Байдилиннің атап өткендей, сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясаттың негізгі міндеттерінің бірі білім беру саласында және жастар арасында парасаттылық идеясын ілгерілетіп, сыбайлас жемқорлыққа төзбеушілік мәдениетін қалыптастыру. Білім және ғылым министрлігі және сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет агенттігі арасында өзіміздің меморандум бар. Яғни ол дегеніміз осы жоғарғы оқу орындарында, яғни парасаттылық дәріптеу, сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу мақсатында шаралар, түсіндірме жұмыстарын жүргізу болып табылады. Осы университеттің басшылық құрамымен кездестік, яғни біздің агенттікпен жүргізіліп атқан шаралар мен түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Сонымен қатар қазіргі таңда заңнамалық құқықтық актілерге түрлі-түрлі өзгерістер болып жатыр. Соларға тоқталып өттік. Оқу орны басшылығы өз сөзінде университет қабырғасынан жақында адалдық алаңы кеңсесі іске қосылатындығын жеткізді. Бұл білім беру жүйесінде жемқорлықтың алдын алып, ашықтықты қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Басқосуда айтылғандай, мұндай кездесулер алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Бердібек Қарымбай, Самат Секенов, Сұлтанбек Оралбеков, Семей телеарнасы.